өнер деген рухани байлығына қызмет етеді. Сол өнер жақын адамдар мейірімді, адамгершілік мол адамдар. Сол себептен қазіргі заманда, нарық заманда. Президент сол жиналысында да айтты, сізді қайталап өттіңдер. Енді 162 адам мемлекеттің жарты байлығын. Бірақ та дұрыс айтады, жалпы кәсіпкерлерді қолдау қажет. Бірақ та қолдағанда жаңағыдай дұрыс айтты, жаңа үйретіп оларды ертең олар товар шығарады, олар товар өтпейді сосын деп. Болған әрине ол әділетсіздік деп айтамын. Сол әділетсіздік болғаннан кейін кешегі сондай оқиға басымыздан кешіп өттік. Сол себеппен